Бишкектеги Манас халкаралык әуежайынын маңында орналасқан саяжайга Boeing жүк ушагы кулады. Соңғы мәліметтер бойынша апаттан кемінде 37 адам қаза болса, оның 4-і экипаж мүшесі. Сондай-ақ өте ауыр халде 10 адам қалалық ауруханаға жеткізілген. Оқиға орнынан ұшақтың қара жәшігі де табылды. Turkish Airlines әуе компаниясына қарасты жүк ұшағы Гонконгтан Ыстамбұлға бет алған. Ал Бішкек әуежайына ол жанармай құю үшін қонуы тиіс еді. Алайда межеге 1,5 шақырым қалғанда Boeing апатқа ұшыраған. Оқиға орнында Дача Су елді мекенінің тұрғындары қаза болған. Олардың 6-ы балалар. Төтенше жағдайдан 30-дан астам үй зардап шекті. Қырғызстан үкіметі әуе кемесінің не себепті апатқа ұшырағанын анықтау үшін арнайы комиссия құрды. Апатқа байланысты ертең Қырғызстанда президенттің жарлығымен қаралы күн жарияланды. Басында бәріміз шошып кеттік. Елдің бәрі далаға жапа-тармағай жүгіріп шықты. Ауа райы да қолайсыз еді.